Сәлем, сіздермен Назик Кук. Ең пайдалы құйрық майды қалайша жығырамыз, бейне сол туралы болмақ. Құйрық май қазақтың халық емі. Сонау ата-бабаларымыз емделген ем. Омырауға суық дегенде, аяқ қол қақсағанда, осы құйрық майды жағып, жыл ұстасаңыз, алып түседі ғой ертеңіне. 200 грамдай құйрық майды алдық, кестік майдалап. Сөйтіп құйрық май саларымның алдында қазанымды қатты отқа 1-2 минут қыздырып алдым. Содан кейін майымды салдым да, отты баяу қылып қойып қойдым. Көрдіңіздер ме, осылай ақырын-ақырын майы шығады. Егер майды көп уақыт шыжғырсаңыз, майыңыз қоңырлау болады. 10-15 минут уақыт өткен соң, майы осылай көбейеді. Дайын болды деген сөз, шыжығын сүзіп алыңыздар. Кейін тамаққа қосуға болады. 30 шыжықты картопқа, тамаққа қосып жерсеңіз, дәмді болады. Міне майымыз суығанда осындай әппақ, әп әдемі тап таза пайдалы құйрық майымыз дайын болды. Көп уақытқа сақтайтын болсаңыздар, шыны ыдысқа, тоңазытқышқа сақтаңыздар. Сақталу мерзімі 1-2 жылға дейін тұра береді. Кеңес беретінім, тұмауға қарсы сүт, құйрық май, бал араласқан тұнба жасап ішсеңіз болады. Ыстықтығы 50 градустай сүтті алып, жарты шай қасық құйрық май және жарты шай қасық балды салып араластырып ішіп алыңыз. Осы құйрық майды жаңа туған нәрестеден қарт адамдарға дейін жақса, денсаулығы мықты болады. Қол аяғын майласаңыз, жотасын сыласаңыз, кәдімгідей денесін жылытып тұрады. Денесіндегі қан айналымы да реттеледі, тұмау да тимейді. Құйрық май таптырмайтын кем. Ауырмаңыздар жақсыларым.